Органикалық өнім өндірісі әлем бойынша айрықша маңызға ие. Бұл саланы дамыту біздің ел үшінде басым міндеттердің біріне айналып отыр. Осыған байланысты сенаторлар тиісті заңдарды қарады. Биыл халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетовтың туғанына 100 жыл. Осыған орай батырдың туған жерінде еңселі ескерткіш ашылды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен салтанатты іс-шараға сенат төрағасы арнайы қатысты. Көктемгі су тасқыны елдің тарихи мәдени мұрасына да айтарлықтай зардабын тигізіп отыр. Апат салдарынан археологиялық ескерткіштерге жойылу қаупі төнуде. Сенаторлар осы мәселені көтеріп депутаттық сауал жолдады. Армысыз ардақты әлеумет, эфирде сенат сөзі бағдарламасы. Бүгін осы және өзгеде тақырыптарды тұздық етеміз. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Онда сенаторлар күн тәртібіне шығарылған заңдарды қарады және тарихи мұраны сақтау, инфрақұрылым, бала денсаулығы, санитарлық қорғау аймақтарын дамыту мәселелеріне қатысты депутаттық сауалдарын жолдады. Палата отырысында сенаторлар парламент депутаттары бастамашы болған органикалық өнім өндірісі және айналымы туралы заңды қарап мақұлдады. Бұл заң органикалық өнімнің ішкі нарығын қалыптастырып, дамытуға арналған. Сондай-ақ отандық азық-түлік өндірушілерді органикалық өнім өндіруге ынталандыруды және олардың сыртқы нарықтағы бәсекеге қабілеттілігін арттыруды көздейді. Заңда органикалық өнім өндірісіне көшудің негізгі шарттары да қарастырылған. Оны өңдеуге және таңбалауға органикалық өнім айналымына тікелей талаптар белгіленген. Сондай-ақ органикалық өнімді есепке алу және қадағалау жүйесі енгізілген. Одан бөлек органикалық ауыл шаруашылығын агроөнеркәсіптік кешендегі сұранысқа ие бағыт ретінде дамыту үшін заң органикалық өнім өндірісі мен айналымы саласында ғылыми қамтамасыз етуді регламенттейтін баппен толықтырылды. Заңды қараған сенат депутаттары оған ілеспе заңдарды да мақұлдады. Мақұлданған заңдар елімізде органикалық өнім нарығын дамыту мақсатымен әзірленді. Осы заңдар арқылы органикалық өнім өндірісі мен айналымының құқықтық, экономикалық және әлеуметтік негіздері айқындалды. Сонымен қатар, жетілдіру аясында органикалық өнім нарығын мемлекеттік реттеу шаралары қарастырылып отыр. Жалпы мақұлданған заңдар отандық өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігін, сондай-ақ тұтынушылардың органикалық өнім нарығына деген сенімін арттыруға өз септігін тигізеді деп сенеміз. Сонымен қатар сенат отырысында палата депутаттары ғылым және технологиялық саясат туралы заңды және оған ілеспе заңдарды бірінші оқылымда қарады. Аталған заңдардың нормалары ғылымды дамыту және ғылыми жетістіктердің нәтижелерін енгізу жөніндегі технологиялық саясатты жүзеге асыру үшін қолайлы жағдай қалыптастыруға бағытталған. Сенаторлар ұсынған түзетулер ғылыми кадрлар даярлауды қамтамасыз етуді, сондай-ақ ғылыми қызметкерлердің әлеуметтік қорғалу кепілдіктерін іске асыра отырып, ғылым саласының стратегиялық, кәсіптік және әлеуметтік мәселелерін шешуді көздейді. Қазақтың даңқты перзенті, халық қаһарманы, тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі Сағадат Нұрмағамбетовтың 100 жылдық мерейтойы еліміз бойынша кең көлемде аталып өтіп жатыр. Соның аясында Ақмола облысының Ақкөл қаласында батырдың ескерткіші ашылды. Салтанатты жиында сенат төрағасы жергілікті жұртшылыққа мемлекет басшысының құттықтау хатын оқып берді. Іс-шараға қатысушылар әскерилердің, құрмет қарауылының және қарулы күштердің ұлттық әскери патриоттық орталық оркестрінің сүйемелдеуімен батыр ескерткішіне гүл шоғын қойып, рухына тағзым етті. Ел президентінің сәлемін жеткізген Мәулен Әшімбаев, Сағадат Нұрмағамбетовтың өнегелі өмірі өскелең ұрпаққа әрдайым үлгі екенін атап өтті. Сондай-ақ сенат спикері генералдың ерлігі мен елге сіңірген еңселі еңбегі әрдайым халықтың жадында сақталатынын айтып, қаһарман тұлғаның өмірі мен мұрасын дәріптеу ұлттық бірегейлікті нығайта түсетінін тілге тиек етті. Сағдат Нұрмағамбетов ағамыздың 100 жылдығына және осы ашылып жатқан ескерткішке орай президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің құттықтау хатын жолдады. Президентіміздің құттықтау хатын оқып беруге рұқсат етіңіздер. Сағадат Қожахметұлы бүкіл саналы ғұмырын әскери қызмет саласына арнады.
мемлекетіміздің тұңғыш қорғаныс министрі ретінде айбынды армиямызды құруға және оны нығайтуға зор үлес қосты. Ол өзінің болмыс бітіммен, өмірлік ұстаныммен және ақыл парасатымен қазақ генералының нағыз үлгісіне айналды. Айта кетейік, ескерткіштің ашылу рәсіміне қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов, Ақмола облысының әкімі Марат Ахметжанов, батырдың қызы Айсұлу Нұрмағанбетова, қарулы күштердің ардагерлері Сағадат Нұрмағанбетовтың жақындары және қала тұрғындары қатысты. Су тасқынының салдары құнды тарихи жәдігерлердің жоғалуына әкеп соқтыруы мүмкін. Бұл табиғи апат болған өңірлердің көпшілігіне қатысты мәселе. Сенатор Бибігүл Жексенбай осы мәселенің алдын алу үшін тиісті шаралар қабылдау керектігін айтып, депутаттық сауал жолдады. Депутаттың айтуынша, уақыт өткен сайын көп аймақта бұл проблеманың өзектілігі артып отыр. Сондықтан үкімет жедел араласып, қатаң бақылауға алу қажет. Мұндай қадам тарихи мұраны сақтау жолында аса маңызды. Тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және сақтау бойынша тасқын судан кейін шұғыл іс-қимыл салалық бағдарламасын әзірлеу қажеттігі бар. Ол келесі әрекеттерді қамтуы керек. Біріншіден, су тасқынынан зардап шеккен археологиялық ескерткіштер аймақтарын анықтау. Екіншіден, археологиялық ескерткіштер мен басқа да тарихи мәдени мұра объектілерінің жай-күйін бағалайтын көшпелі экспедиция жасақтау. Үшіншіден, су тасқынынан зардап шеккен тарихи мәдени мұра объектілерін тізімін жасау. Төртіншіден, жағдайы төтенше деп бағаланған ескерткіштер бойынша авариялық құтқару жұмыстарын қолға алу. Бесіншіден, археологиялық құтқаруға тек лицензиясы бар кәсіби ұйымдар тартылып, мемлекеттік сатып алу Қазақстан туралы Қазақстан Республикасы заңының төтенше жағдайлардың салдарын жою үшін қажетті шарттарын назарда ұстау. Сенатор осы саладағы жағдайды жақсарту үшін үкіметке бірқатар шараларды жүзеге асыруды ұсынды. Олардың қатарында археологиялық зерттеулерді цифрландыру және бүкіл еліміз бойынша археологиялық жұмыстар мен экспедициялар туралы деректерді жинақтайтын сайт жасау туралы бастамалар бар. Сонымен қатар депутат саланы қоғамдық бақылауды күшейту үшін бюджет және қаржы есептерін жариялауды ұсынды. Сауалда археологиялық жұмыстарды лицензиялау мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Алматы облысының тұрғындары үшін электр энергиясымен қамтамасыз ету және газдандыру өзекті проблемаға айналып отыр. Өңірдің инфрақұрылымына қатысты мәселелерді көтерген сенатор Жанболат Жүргенбаев депутаттық сауалында аталған түйткілдерді шешу жолдарын ұсынды. Сенатордың айтуынша, Қазақстанда электр энергиясының 70% көмірден өндіріледі және біздің еліміз әлемдегі энергияны көп тұтынатын мемлекеттердің бірі. Халық электр энергиясына толық қол жеткізіп отырса да, электр желілерінің тозуы алаңдатады. Маңғыстау және Ұлытау облысында электрмен жабдықтау сапасы төмен. Жанболат Жүргенбаев бұл тізімге Алматы облысында қосуға болатынын атап өтті. Алматы облысында электр тапшылығын жабу және авариялар болған жағдайда электр энергиясын берудің резервтік желісімен қамтамасыз ету мақсатында Талдықорған және Қонаев қалалары арасында әуе желісін салған жөн болар. Бұл әуе желісі құрылысы Талдықорған қаласы тарапының энергия ағыны есебін электр энергиясын қамтамасыз етудегі тұрақтылықты жақсартуға мүмкіндік беретіні сөзсіз. Бұл жөнінде министрлік энергияны тиімді пайдалану, дәстүрлі қуат көздеріне тәуекелдікті азайтып, жасыл энергияны дамыту үшін тиянақты жүйелі жұмыстар жүргізу қажет екенін ескеру керек. Сонымен қатар депутат елдегі газдандыру мәселесіне де тоқталды. Қазіргі таңда республика халқының 59% газбен қамтылған. Уақыт өткен сайын газды тұтыну деңгейі де артып келе жатыр. Соңғы 5 жылда халықтың газ тұтыну көлемі 1,4 есеге өскен. Дегенмен, орталық, солтүстік және шығыс аймақтарда газға қол жеткізу мәселесі кезек күттірмейтін проблема ретінде қалып отыр. Сенаторлардың қызметі туралы басқа да жаңалықтарды палатаның Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан таба аласыздар. Осымен сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.